Так, осы соңғы железаны алып тастайын. Все, болды. Так, қалғандары жоқ па тағы? Все, все, окей. Так, мына факелдар тұра берсін, осы шақтан ішіне тағы келетін шығармын. Ё-моё, түк алмаз таппадым. Бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, мына шахтадан мен ешқандай алмаз тапқан жоқпын. Бұл дейтін, достар, өте өкінішті жағдай, себебі біздің ауылда, достар, алмаз жоқ, ойлаңдаршы. Дым алмаз жоқ, жительдер түк алмаз таппай жатыр. Так, мынаның бәрін алып кетейін, достар, маған керек, өте қатты керек болады бұның бәрі, яғни. Так, мына железо дейтін, достар, қатты керек қой, енді білетін шығарсыңдар өздерің де, иә. Так, мына қалғандарын сосын аламыз, тастап кете салайық. Так, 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 так. Ей, чего? Жительдер не істеп жатыр, достар? Так, көріп тұрсыңдар ма сендер? Ё-моё, мынау не тағы да? Так, мына енді. Так, достар, сендер қалай ойлайсыңдар, мына жительдер не істеп жатыр деп ойлайсыңдар? Так, барып көрейін ба, достар? Так, давайте барып көрейінші қазір. Так, мына че-то жительдер дейтін біртүрлі болып тұр ғой мыналар деген. Мына портал ма, достар, бірдеменің қасында тұр. Е, жительдер, че там, не істеп тұрсыңдар мына жерде? Е, Флекси, біз, короче, басқа әлемге көшейін деп жатырмық мына портал арқылы. Білесің ба, өте керемет. Так, достар, жительдер, ойлаңдаршы, порталмен басқа әлемге көшеміз дейді. Так, ол мүмкін ба, мүмкін емес пе, сендер қалай ойлайсыңдар, достар? Сосын давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық және осы видеоны, достар, соңына дейін көрейік. Так, достар, және де, достар, мен екінші каналым бар, соған да тіркеліп кетейік, описанияға қойып кетемін. Так, так, ол жақта выживаниялар шығаратын боламын. Так, огородым өсіп қалыпты ғой менің. Ё-моё, жақсы болды ғой, әйтпесе, достар, түк тамақ қалмады үйде. Достар, өтініш, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Достар, каналға жазылып, лайк бассаңыздар, достар, маған үлкен мотивация болады, и мен, достар, күнде видео шығаруға тырысамын, өйткені дейтін ол маған өте қатты керемет, короче, керек зат болады ол маған, достар. Себебі ол дейтін, достар, маған мотивация береді, яғни видеоны көп шығаруға қуанып шығаратын боламын, достар. Сондықтан давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық. Так, осы видеоны, достар, сосын давайте рекомендацияға шығарып тастайық. Так, так, все, болды. И мына соңғы қатар қалды. Мына жұмыс істейтін че-то қиындап кетті ма, бірдеңе болып кетті ғой, бүкілі өсіп кеткен. Бірақ, достар, ол маған жаман да, жақсы жағы да бар. Так, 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 и все, болдым. Так, әңгіме айтып отырып, осылай, достар, жұмысымды аяқтап тастадым мен. Так, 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 алмаз жоқ енді, достар, енді біздің ауылда. Ол өте өкінішті зат, прям қатты, достар, өкінішті. Себебі алмаз болмаса, достар, деген біз енді басқа ауылға көшуіміз де мүмкін, себебі алмаз дейтін, достар, ол деген өте керек зат болады қалалардан заттар сатып алуға. Так, ешқандай жаңалық жоқ, иә, ноутбугымда. Так, сөндіріп кете салайын онда. Так, все, болды, ештеме жоқ екен. Так, достар, достар дейсің ғой. Так, қазір мен енді не істеймін? Так, давайте, достар, қолыма киркамды алып алайын и тағы меч алып алайын ба, алмай ақ қояйын ба дейсің ғой. Так, мына жақта, достар, бүкіл угольдерді алып шығайын, өйткені, достар, маған өте қатты керек бұлар. Так, все, болды, достар, бүкіл угольді алып алған болатын. Так, 12 штук па, 13 штук па уголь шықты. Бұның бәрін, достар, енді біз пешке, печқа, яғни. Ей, бірден өліп қалдым, әне. Ё-моё, мынау ауырып жүрген ба, қойма, сондай ғой анау. Достар, бұның бәрін біз печке салып аламыз, себебі ол өте керек, яғни, иә. Опа, ана железо болып қалыпты ғой. Так, оған етті саламыз осы. Так, мына жаққа керек емес заттардың бәрін лақтыра салайын, достар. Все, осылай, все, болды. Так, опа, ана железо менің, достар, керемет болып пысып қалыпты. Енді бұл железодан да басқа да заттар жасау керек болды ғой. Так, броня ма, бірдеме жасайтын шығармын. Так, ана жительдерге че-то, достар, барып қайтамын ау деймін, иә. Так, қазір мен қолыма керек заттарымды алып алайын, достар. Так, қазір мен қолыма осылай, так, не аламын? Меч ала салайын, и все, болды. Так, тамақ пісіп жатыр ма екен? Маған қолыма алып кететін тамақ керек. Опа, как раз пісіпті мына тамақ, и шамалы картошкалар да бар екен. Бұл, достар, енді бізге енді бір күнге жетеді деген ойдамын бұл тамақ. Так, жительдер, ал мен де дайынмын сендермен бірге. Бәріміз бірге порталмен кіреміз ба, қалай ойлайсыңдар? Давай, давай, Флекси, біз де қарсы емеспін. Так, достар, қалай ойлайсыңдар, порталға кірейін ба, кірмей ақ қояйын ба? Мен, достар, өзіме де қатты қызық болып тұр. Ал, достар, енді мен давай порталға кіремін. Ал, ей, давай, давай. Ух, ё-моё, достар, ойлаңдаршы, дейтін, достар, алмазный әлемге түсіп кеттік, достар, ойлаңдаршы. Ема, достар, как раз бізге алмаз керек еді ғой, өйткені бүкіл біздің ауылдағы, достар, алмаздар кетіп қалып еді. Мына әлемде, достар, желдің, жердің өзіне дейтін, достар, алмаз ғой, ойлаңдаршы. Ема, потолок дейтін, достар, осы екен ғой, иә. Ема, достар, мен бұндай өмірімде болады деп ойламаппын, достар. Мен негізі ана портал дейтін, достар, өтірік деп ойлағам. Так, мына артында алмаз жоқ екен. Окей, мына жерде бар ма екен? Так, мына жерде де жоқ дейді. Мә, достар, мен мынаған вообще сенбей едім, достар, бірақ ол шын екен, достар. Сендер, достар, енді алмазный әлем дейтінге сенесіңдер ма, Майнкрафтта сенбейсіңдер ма, қалай ойлайсыңдар? Так, қазір мына жаққа осылай, достар, бір блокты, короче, пайда қылып аламыз. И ё-моё, достар, біз енді баймыз, жителдер бармыз. Себебі мынау дейтін, достар, мен мына 9 алмаздың өзіне, достар, дейтін кереметтей заттар сатып алуға болады. Ал дейтін біздің, достар, жерімізде мысалы бір миллион шақты алмаз шығуы мүмкін. Онымен де, достар, біз деген вообще осы бүкіл ауылды сатып алатын шығармыз, достар. Дәл менің үйімдегі заттар ғой, достар, мынау. Дәл ема, достар, бұндай болады деп ойламадым мен. Бұндай мен, короче, алмазный әлем дейтінге, достар, мен сенбеп едім, енді сенетін боламын, достар. Майнкрафтта дейтін негізі, достар, бұл мүмкін емес деген ойлап едім, короче, бірақ бәрі мүмкін екен, достар. Так, осылай бәрімен істеп тастаймыз. И все болды. Қайтына, короче, не, пшеницаның бәрін отырғызып тастайын қайтып өз орнына. Так, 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 осылай. Так, енді не істейміз, достар, не істеуге болады? Достар, бүкіл үй алмаздан жасалған ғой, так. Құдықтың ішінде су жоқ па не? Так, шығып кетеміз мына жақтан. Қамалып қалдық қой, ё-моё. Так, осылай. Так, так. Достар, бұлай болмайды, мына құдықтың ішіне дейтін, достар, су салып қоюымыз керек, себебі дейтін ол, достар, өте маңызды. Так, үйдің өздері база жоқ, алмаз ғой кәдімгідей. Так, достар, достар. Мыналар не істеп жүр? Кетінде шығындар бар. Қуады екен ғой, достар. Біздің мына алмазный әлемде дейтін, достар, жануарлар жүр ма бірдеме? Так, шығындар бар, қуасыңдар ма? Не істеп жүрсіңдер бұл жақта? Так, достар, бұлай болмайды, короче, біз дейтін ана құдыққа барып мен қазір су салып, су құйып келейін, яғни. Так, ана жителдер не істеп тұрғанын білмеймін, өздерімен өздері қуып тұр ғой. Так, ей. Все, осылай, осылай, достар, енді шелегімді жасаймын, яғни ведро. Так, достар, сосын сендерге қандай видео шығарғанымды қалайсыңдар, достар, бәрін комментарияға жазып кетейік, бәрін оқитын боламын, достар. Қандай видео шығарғанымды қалайсыңдар деген сияқты ғой. Так. Мынау біртүрлі болып қалды, ә? Так, қазір, достар, тағы да бір екі шелек құятын боламыз. И мына бұрышына, и екінші ана бұрышына құямыз, иә? Так, окей, окей. И қазір, қазір, қазір. Все, бұл, достар, бәрі түп түзу болды. Достар, енді бізде осындай видео шыққан болатын, достар, енді сендерге видео ұнады деген ойдамын, достар. Біз осылайша алмазный әлемге түсіп кеткен боламыз. Сендермен болған мен Флекси.